Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат, студияда Гүлназ Әлімгерей, сурд аудармашы Шырын Қожбанова. Сонымен дін көшбасшыларына жаңа міндеттемелер жүктелді. Ол ізгілік тұрғысынан адамдардың құлдырауына жол бермеу. Елордада әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезі өтіп жатыр. Жиынға әріптесім Асима Нұрбайқызы да қатысуда. Асима, дін көшбасшыларының құрылтайында қандай мәселелер қозғалып жатыр? Негізгілерін айтып өтсеңіз. Я жаңа ғана отырыстың алғашқы бөлігі аяқталды. Мемлекет басшысы бұл діндер съезі бүкіл әлемдік диалог алаңына айналғанын айтты. Әрі бірнеше мәселені талқы алаңына салды. Белгісіздік белең алған тұста бірігу керектігін айтты. Ал Рим папасы тұтас ойын ұлабаймен байланыстырып шықты. Тіпті қара сөздерінен мысал келтіріп, зорлық-зомбылықтан іріткі салусынды теріс әрекеттерден жиренуді абайдан үйренуге шақырды. Адамзаттың басты құндылықтарын атады. Оның негізгі ұстанымы бауырмал болу, жанашыр әрі бір-біріне мейірім болуға үндеді. Ал Әл-Азхардың жоғарғы имамы шейх Мұхаммед Ахмад Әл-Тайеб ғаламдық жылыну қаупіне тоқталды. Осы апаттардың бәрі адамдардың қолымен жасалғанын, мұны тоқтату керектігін айтты. Ол үшін бәріне керек қасиет, ізгілік. Жалпы жиналғандар қазір жаһандық үлкен дағдарыс атады. Ол экономика мен экологиядан да биік, рухани дағдарыс. Осымен күресте кешікпеу керек деп отыр. Ең бастысы кедейлерге, жоқ жетімге қол үшін созу мәселелеріне басымдық берілді. Ал басқа да тақырыптарда кешке қортын жаңалықтарда баяндайтын боламын. Студия. Рахмет, Асима, біз өзіңнен жаңалық күтеміз. Қазақ президенті Қасым Жомарт Тоқаев әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезінде діндер съезі жаһандық деңгейдегі өркениет аралық диалог алаңына айналғанын айтты. Сондай-ақ мемлекет басшысы Біріккен ұлттар ұйымы бастаған халықаралық ұйымдардың басшыларына, саясаткерлер мен сарапшыларға Қазақстанның съез өткізу туралы бастамасына қолдау білдіргені үшін ризашылық айтты. Бұл бейбітшілікті сақтауға және өркениет аралық диалогты нығайтуға бәріміздің мүдделі екенімізді көрсетеді. Өзгеріске толы әрі белсіздік белең алған қазіргі заманда бүгінгі басқосудың айрықша мәні бар. Біріккен ұлттар ұйымының басқа да халықаралық ұйымдардың басшыларына, саясаткерлерге және сарапшыларға ризашылымды білдіремін. Съез өткізу туралы бастамамызға сіздердің қолдау көрсеткендеріңіз еліміз үшін өте маңызды. Сондай-ақ президент Қазақстан аумағын барлық әлемдік діндердің киелі орындары көрініс тапқан картаға теңеді. Себебі ғасырлар бойы қазақ жері батыс пен шығыстың арасындағы көпір болып келеді. Ұлы дала төрінде небір алып көшпелі империялар өмір сүрген. Діни ұстамдылық олардың бәріне ортақ сипат деді мемлекет басшысы. Мысалы, еліміздің Алматы облысында қойлық деген орта ғасырлық қаланың орны бар. Сол жерде қазба жұмыстары жүргізілді. 12-ші, 14-ші ғасырларда осы қалада ислам, христиан және буддизм дінің ғибадатханалары іргелес тұрғаны анықталды. Шын мәнінде Қазақстан аумағы барлық әлемдік діндердің киелі орындары көрініс тапқан карта іспетті. Дін бостандығы түрлі сенімдегі адамдардың ынтымақ пен мейірімде өмір сүруіне ықпал етеді. Қазақстанның осы құндылықтарды сақтауға бейім мемлекет. Рим папасы Франциск дін көшбасшылары съезінде осылай деді. Сонымен қатар Қазақстан арқылы әйгілі Жібек жолы керуенінің жолы өткен. Тарихы бай мемлекет. Бейбітшілік пен достықты ұстанған ел деді Рим папасы. 20 жылға жуық тарихы бар ауқымды дін көшбасшылары съезінің әлемдік аренада маңызы зор. Католик шіркеуінің басшысы кезекті басқосу пандемиядан кейін жағдайда діннің рөлі қандай деген сұраққа жауап іздеуге көмектеседі. Пандемия әлемдегі өзекті төрт проблеманың негізгісі болып қалды. Сіздердің назарларыңызды осыған аударғым келеді. Мұндай күрделі жағдайда діндердің бірігуі аса қажет. Пандемия кезінде бәрімізде шарасыз екенімізді түсіндік. Бастысы ынтымақ пен бірлік. Проблемаларды бәріміз жұдырықтай жұмыла отырып шешуіміз керек.
Біз әділетті Қазақстанды құруға екпін жасап отырмыз. Саяси трансформация жолында еліміздегі конфессияаралық келісім, ұлтаралық татулықтың маңызы жоғары. Бұл бір-бірімен егіз ұғымдар. Әлемдік және дәстүрлі дін лидерлерінің съезінде президент Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Және съездің мақсаты мен маңызына тоқталды. Біздің алдымыздан шығып отырған қазіргі қауіп-қатерлердің барлығын біз осы рухани, діни лидерлерінің қолдауымен шешеміз деп ойлаймын. Сондықтан біздің еліміз өркендеуші, өскелең болу үшін саяси тұрғыдан трансформацияны жүргізіп жатырмыз. Рим папасы Франциск съезде Абай туралы айтты. Тәуелсіздік сарайында өтіп жатқан діндер құрылтайында Ватикан басшысы хакім Абайдан бірнеше рет мысал келтіріп, ол ақынның айтқанын үлгі тұтуға шақырды. Біздің рухымыз біршама өзгерді. Абайдың өзі дінді мәжбүрлей алмайтынымызды айтады. Діни бостандық дегеніміз фундаменталды және бастапқы құқық деді Рим папасы. Сондай-ақ мәртебелі мейман домбыра туралы да сөз қозғады. Кешемен домбыраны өзіме қабылдадым. Мен музыкалық аспаппен өнімді үйлестіргім келеді. Бұл жердің, елдің, әдебиеттің, өнердің мағынасын түсіндіріп кеткен ұлы Абай. Абай толық адам идеясын айтты. Тіршіліктің мәнін білуге тырысты. Дін туралы да түсінікті ұлы ақыннан табуға болады. 20 жыл бойы бұл съез өтіп келеді. Биылғы кездесу бізді рухани және қоғамдық дамуға жетелейді. Мемлекет басшысы дін көшбасшыларының мұндай ауқымды диалогы бейбітшілікке қол жеткізу бастамаларын қалыптастыруға ықпал ететінін баса айтты. Съез тек дін басшыларының кездесуі ғана емес, саяси шиеленістер мен түрлі деңгейдегі дауларды шешуге сеп болып, бейбітшілікті насихаттау құралына айналған. Президент бұл жиынның елімізде өтуі лайықты шешім екеніне де тоқталды. Еліміздегі және бүкіл әлемдегі диалог пен ынтымақтастықты нығайту Қазақстан саясатының маңызды бөлігі. Бүгінгі съез соның айқын көрінісі. Осыған дейін өткен форум декларацияларында радикализм, зорлық-зомбылық және қақтығыстар табанды түрде сыналды. Қандай идеяны жилеу етсе де, мұндай әрекеттерді еш ақтауға болмайтыны анық айтылды. Қазіргі күрделі кезеңде дін басылардың бір үстіл басында жиналуы айрықша маңызды. Олар кез келген мәселе бойынша ортақ пайымға келіп, тіл табысуға болатынын бүкіл адамзатқа паш етуде. Меніңше, съездің ең басты миссиясы да ерекшелігі осы. Осы съез барысында Қазақстан мен Ватикан ынтымағын арттыру туралы келісімге қол қойылды. Құжатқа үкімет басшысының орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді және Ватиканның мемлекеттермен қарым-қатынас жөніндегі хатшысы Пол Ричард Галлахер қол қойды. Еске сала кетейін, екі ел арасындағы ынтымаққа бағытталған келісім алғаш 98 жылы 24 қыркүйекте жасалған. Қосымша құжатқа Рим папасы Францисктің Қазақстанға мемлекеттік сапары аясында қол қойылып отыр. Ватикан өз алдына мемлекет. Бүгінгі құжат осыдан 24 жыл бұрын жасалған келісімді толықтырып тереңдете түседі. Қосымша келісімнің мерзімі жоқ, тек парламенттің ратификациясын талап етеді. Сондай-ақ бүгін Қытай төрағасы соңғы 2 жылдағы алғашқы шетелдік сапарын Қазақ Сахарасынан бастайды. Яғни бүгін Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин біздің елге мемлекеттік сапармен келеді. Жаһандық геосаясаттағы ахуалы сансырап тұрған сәтте әлемнің екінші экономикасы саналатын алып ел басшысының Қазақ еліне ат басын бұруын сарапшылар қазір жан-жақты талқылап жатыр. Көбі көрші әрі стратегиялық серіктес елдердің арасындағы ынтымақтың көкжиегі осы сапардан соң жаңа белестерге бет алады деген болжам. Оның үстіне Қытай басшысының бұл сапары елордада өтіп жатқан әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшылары съезімен тұспа-тұс келіп отыр. Ал екі ел арасындағы алыс-беріс пандемияға қарамастан былтыр 25 миллиард долларға жеткен. Бүгінгі сапар аясында екі ел басшылары шағын және кеңейтілген құрамда келіссөздер өткізіп, сауда экономикалық инвестициялық әріптестікпен бірге халықаралық аренада қалыптасқан қауіпсіздік мәселелері де пікір алмасады деп жоспарланып отыр. Жалғастырайын. Қазақстан президенті ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы қауіпсіздік кеңесінің кезектен тыс сессиясына қатысты. Армения тарапының ұсынысымен болған отырыс бейне байланыс режимінде өтті. Мемлекет басшылары Әзербайжан-Армян мемлекеттік шекарасында болған оқиғаларға қатысты Армения премьер-министрінің мәліметін тыңдады. Қазақ президенті өз сөзінде қақтығысты тек саяси дипломатиялық жолдармен шешу қажет екенін айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев жағдайды тұрақтандыру үшін мүмкін болған барлық шараны қабылдауға күштік құрылымдарды пайдаланды. Бас тартуға шұғыл түрде келіссөз жүргізуге шақырды.
Ал Армения мен Азербайджан арасындағы қарулы қақтығыстан 100-ге жуық адам қаза тапты. Мерт болғандардың 49-ы Армения жауынгерлері. Мұны осы елдің премьер-министрі Николь Пашинян парламент алдында мәлімдеді. Екі мемлекет соңғы 30 жылда екі рет соғысты. Және де олардың арасында кішігірім қақтығыстар ұдайы болып тұрады. Ресми Ереванның мәлімдеуінше бұл жолғы қарулы жанжал толық аяқталмаса да біршама басылған. Ақшта Ресей де тараптарды ымыраға шақырды. Әзербайжан қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі шайқастың басталуына Армения күштерінің шекара маңына шоғырланып, арандатушылыққа баруы себеп болған. Қарсы жақ мұны жоққа шығарып отыр. Соңғы мәліметке қарағанда Әзербайжан 50 сарбазынан айырылған. Украина армиясы осы айда Ресей әскерінен 8000 шаршы шақырым аумақты қайтарды. Мұны кеше президент Владимир Зеленский мәлімдеді. Кибер болжамдарға қарағанда солтүстік шығыстағы Харьков облысы толықтай азат етілген. Ал Рейтер агенттігінің хабарлауынша, Украина жауынгерлері енді Луганск және Донецк облыстарында қалалардағы қайтаруға кірісті. Сонымен қатар олар оңтүстіктегі Херсон облысында ресейліктер басып алған территорияға 12 шақырым бойлай еніп, бірнеше ауылды бақылауға алды. Осындай шақта ақша әкімшілігі Киевке тағы әскери көмек жөнелтетінін белгілі болды. Ел жаңалықтары. Конституциялық кеңес мәжіліс депутаттары ұсынған Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтыру енгізу туралы өтінішін қарады. Ұсыныс конституцияда республика президентінің бір мәрте 7 жылдық өкілеттік мерзімін белгілеуді, сондай-ақ ел астанасының атауын өзгертуге байланысты негізгі заңның екінші бабына түзетулер енгізуді көздейді. Конституциялық кеңес Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы конституцияда белгіленген талаптарға сәйкес деп санайды. Президент реформаларын қолдайтын белсенділердің қоғамдық тобы құрылды. Белгілі қоғам қайраткерлерінен жасақталған топтың басты идеясы мемлекет басшысының бастамаларын жүзеге асыру болады. Олардың сөзінше ел болашағына оң ықпал ететін реформалар 19-шы жылы басталды. Ал қаңтар оқиғасынан кейін мемлекетті демократияландыру үрдісі жылдамдай түскен. Осы тұста азаматтық қоғамның рөлі ерекше екенін және президент бастаған реформаларды жұмыла қолдауымыз қажет дейді олар. Өйткені әрбір азаматтың бастамалардың тиісті деңгейде жүзеге асқанын қалайды. Сондай Қасым Жомарт Тоқаевтың жуырда болған Қазақстан халқына жолдауында айтылған басым бағыттарының да маңыздылығын тілге тиек етті. Президент мандатын 7 жылдық бір мерзіммен шектеп қайта сайлауға тыйым салу. Мемлекет басшысының халыққа жолдауындағы табы осы бастамаға халық оң баға беріп жатыр. Еліміздің әр аймағынан жиналған пікірлердің бірлегін тыңдайық. Үлкен программаларды орнына келтіріп, соны толық орындау үшін уақыт керек оған. 7 жыл деген жақсы халықтың жағдайына көтеруге, жағдайын көтеруге, жақсы программ бітіруге жететін уақыт қойды ойлаймын. Енді президенттер бір мезімге ғана сайланады. Бұл енді біздің сайлау жүйесіндегі өзгертілген ең тиімді жүйе деп ойлаймын. Өйткені 7 жылдың ішінде ол алдағы тұрған бүкіл мәселелерді тезірек іске асыруға тырысады. Бұл өте жақсы бастама және бастаған саяси өзгерістерді, саяси реформаларды кезбеген жақсы бағдарламаны аяғына дейін жеткізу үшін, толыққанды жеткізу үшін және нәтижесін көру үшін осы 7 жылдық мерзім мүмкіндік береді деп есептейміз. 7 жыл жақсы уақыт қой, енді былай өз-өзін көрсетуге, экономиканы дамытуға, көтерілуге енді біраз уақыт қой, Қытай аз емес деген сияқты нәтижелер болады деп ойлаймын. Қазақстан Қытай шекарасындағы Алтынкөл жол кеден бекетінде құны 1 миллиард теңгеден асатын контрабандалық жүк тәркіленді. Салмағы 137 тонна 6 контейнер тауар транзитпен Ресей еліне өтіп бара жатқан. Кеденшілердің сканерлік тексеру нәтижесінде құжатта мата деп көрсетілген тауар басқа болып шықты. Кедендік тексеру барысында әртүрлі әйелдер киімі табылды. Қазіргі уақытта Алтынкөл жол кеден бекетінің басшылығы тарапынан жинақталған аталмыш істі қылмыстық процессуалдық шешім қабылдау үшін Жетісу облыстық экономикалық тергеу департаментіне жіберу мәселесі қарастырылуда. Бұл тауарлар контейнердегі ресми құжаттарда мата деп көрсетілген, жалған құжат, жалған түрде мәлімделген. Ал мата дегеніңіз бұл салықтық, кедендік салықтық көлемі, алымы төмен тауарлардың қатарына жатады.
Енді түрлі нөмірден қоңырау шалып, мазалайтын алаяқтар азаят. Себебі бір адам бірыңғай бірнеше нөмір сатып алмай. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министр Бағдат Мусиннің мәлімдеуінше, елімізде телефон нөміріне биометриялық сәйкестендіру енгізіледі. Яғни түр әлпетіңіз арқылы құралдың иесін ажыратуға болады. Бұл норма әзірге жаңа нөмірлерге арналған, бұрыннан қолданыстағы нөмірлер үшін жаңа жүйені енгізуге әзірлік жүріп жатыр. Ақтөбеде ақыл есінің дамуында тежеу бар балаларға арналған орталықтан шу шықты. Прокуратура мамандары мүгедек балалармен үміт сәбилер үйінің бір ғимаратта орналасқанын анықтаған. Олардың бір асханадан тамақтанып келгенінде белгілі болды. Мекеменің арнайы спорт залы мен массаж жасайтын бөлмелерде жоқ. Басқа қажетті құрылғылар мен жиһаздарының жетіспейтіні анықталды. Прокурорлар қос мекемені бөлек ғимараттарға орналастыру жөнінде нұсқау берді. Еске салайын, бұған дейін дәл осы орталықта жұмыс істейтін екі санитар балаларға зәбір көрсеткен үшін шартты жазаға тартылған. Тағы бір қызметкердің осындай айыппен сот алдында жауап беріп жатқаны белгілі болып отыр. Балдарға тиісті дене шынықтыру, емдеу бағытындағы ешқандай жұмыстар жасалмаған. Сол мәселелердің бәрін жою жөнінде біз тиісті акт енгіздік. Ол балалар үміт орталығымен бір асханада тамақтану мәселелері бойынша ол заңмен қайшы келеді, заңға қайшы болуына байланысты тиісті акт енгіздік. Павлодар облысында 208 мың гектардан астам жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл аумақтар кезінде жеке азаматтардың пайдалануына заңсыз берілген. Мәселен, Май ауданында 5 бірдей жайылымдық жер шаруалардың атына рәсімделген, бірақ шүйгінді алқаптар мал тұяғы тимеген күйі қала берген. Тіпті от десе лап ете қаларлықтай қаулаған шөп басып, айналадағы фермерлердің жеріне қауіп төндірген. Шағым түскен соң тексеру жүргізген аудандық прокуратура өкілдері біраз жайттың бетін ашты. Жер телімдері мал бағу үшін өтініш жазған тұрғындарға ешбір конкурссыз беріле салған анықталған. Ол жер қазір қайтадан мемлекеттің иелігіне өтті. Бұған көз жұмған лауазымды тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Әзірге айтарымыз осы. Алда ауа райы туралы мәлімет бар. Барлық бізде өткен ақпараттарды телеграмнан да оқи аласыздар. Эфирде жүздескенше.